Ал Британияның Еуроодақтан шығуына қатысты арнайы референдум өтетін болды. Ел парламентінің төменгі палатасы осындай шешім қабылдаған. Сайлау мерзімі келер жылдың соңына белгіленген. Ал осы елдегі мигранттар болса, Британия азаматтығын алуға асық. Егер Еуропа мен шекара жабылса, виза рәсімдеуі біраз қиындықтар тудыруы мүмкін. Британияның Еуроодақтан шығуы ел экономикасына қалай әсер ететінін қазір нақты айту қиын. Саясаткерлер мен экономистер әртүрлі пікір білдіріп жатыр. Десе де парламенттің төменгі палатасы қабылдаған шешім осы елдегі мигранттарды біраз әбігерге салды. Солардың бірі Латвиядан келген Сандра Мальсиниеси. Ол өз еліндегі қиын экономикалық жағдайға байланысты тұманды Альбионға көшуге мәжбүр болды. Латыштардың Еуроодаққа кіргенде көрген пайдасы тек альянс елдері арасында еркін қатынау құқығы дейді Сандра. Қазір оның табысы Юрмаладағыдан 5 есе артық. Сондықтан шекара жабылса, жағдайы әбден ушығуы мүмкін. Менің біраз таныс тамырларым Британия азаматтығын алуға асығып жатыр. Өйткені ертеңгі референдумның нәтижесі қандай болатыны белгісіз. Ал виза алу бір қатар қиындықтар тудыруы мүмкін. Сондықтан осы елдің төлқұжатын рәсімдеп алған жөн. Қазір Латвияда жұмыс табу қиын, әсіресе жастар үшін. Сол себепті менің ұлым да осында. Гардиан газетінің ақпаратына сенсек, былтыр британиялық төлқұжатта 20 мың еуропалық алған. Оның дені Шығыс Еуропа елдерінен келгендері. Биыл олардың саны біршама өседі деп болжап отыр сарапшылар. Бүгінде Британияда 3 миллиондай мигрант тұрып жатыр. Әсіресе Альбионға Болгария мен Румыниядан көптеп ағылған. Таяу Шығыс пен Африкадан ат терлетіп барған келімсектер де жоқ емес. Менің ойымша, біз Еуропамен достық қарым-қатынаста болуымыз тиіс, бірақ Британия мен британдықтардың мүдделерінде қорғауды ұмытпауымыз шарт. Сондықтан Еуроодаққа әрі қарай да мүшелік ету сұрағын қарастыру қажет. Британияның Еуроодақтан бөлінуі Альбион үшін тиімді бола ма, жоқ әлде олар бұдан ұтыла ма, мұны әзірге айту қиын дейді мамандар. Референдумның қалай әсер ететінін уақыт көрсетеді. Рауан Мыңбаев, Белла Құдайбергенова, Лондон, 24 KZ.